Ассалаумағалейкум, құрметті салымшылар, Рой кооперативінің салымшылары. Менің есімім Дәурен болады, Бақбергенов Дәурен Асланұлы. Мен осы Нұр-Сұлтан қаласында бір жыл бұрын Рой кооперативіне барып, презентациясына қатысып, сеніп, тәуекел жасап, мінекей, бүгінгі таңда бір бөлмелі пәтердің иесі болып жатырмын. Аллаға мың да бір шүкір. Рой кооперативінің басшысы Арген Орынғалиевичқа көп көп рахмет айтамын және де қарындасы Әсемгүл ханымға да көп көп рахмет айтамын және де осы Нұр Сұлтан қаласындағы барша кооператив ұжымына көп көп алғысымды айтамын. Енді мынау алып қашпа әңгімелерге, ағайындар, сенбеңіздер. Алла қаласа, бүгін кешке Әрген Орынғалиевичтің өзі шығып, сіздерге бәрін жақсылап айтады. Ешқандай уайымдаудың қажеті жоқ. Алып қашпа әңгімелерге ешқашан сенбеңіздер. Бұл ешқандай да пирамида, анау мынау ондай нәрсе емес. Сеніңіздер, үміттеріңіздер, үміттеріңіз ақталады, Алла қаласа. Мен де үміттеніп келдім, үмітім ақталды, Құдайға шүкір. Қазір әйтеуір үлкен болмаса да, бір 29-30 квадрат, Құдай қаласа, үйім бар, Аллаға шүкір, мың да бір тәуба деймін. Көп көп рахмет айтамын. Қайта, мінекей, Рой кооперативіне кішкене